армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Долинка кентіндегі 65-05 әскери бөлімінде жас сарбаз мерт болды. Әскерилер қатардағы жауынгердің өз-өзіне қол жұмсағанын айтады. Оқу орнына грантқа түсудің оңай жолын іздеген 30-дан астам қарағандылық оңбай алданды. Тегін білім алудан дәмелілер бір әйелге миллиондап ақша беріп, соңында далада қаңғып қалған. Жезқазған қаласының перзентханасында 39 жастағы ана көз жұмды. Медициналық сот сараптамасын жасаған мамандар жүкті әйел бүйрек тамырының жарылуынан көз жұмғанын айтып отыр. Долинка кентіндегі 65-05 әскери бөлімінде жас сарбаз мерт болды. Әскерилер қатардағы жауынгердің өз-өзіне қол жұмсағанын айтады. Оққа ұшқан Әлібей Сапаның денесі ақпанның 20-сы күні таңғы сағат 8 шамасында табылған. Қатардағы жауынгер Әлібей Сапа өткен жылдың 90 айында ғана Алматы облысы Талғары ауданынан келген. 65-05 әскери бөлімінің жауынгерлері түрмедегі жазасын өтеушілерді күзетеді. Алдын ала болжам бойынша Әлібей жеке қару Калашников автоматынан өзін-өз бастан атқан. Оқиға болған жерде тергеу органдары мен арнайы әскери прокуратурасынан топ құрылып, тергеу жұмыстарын жүргізуде. Қатардағы жауынгер 2-ші атқыштар батальонында отан алдындағы борышын өтеп жатқан. 2019 жылдың осы 19 ақпаны күні Қатардағы Сапа Әлібей қасына қарулас достарының бірі жауынгерлік қызметке түскен. Осы 2-ші атқыштар батальон 5-ші атқыштар ротасын түзеу мекемесін күзететін, сол жауынгерлік қызметте өзінің міндетін орындауға барлық жауынгерлерінің бірі түсті. 9-ші күзет орнына посттық ведомске сәйкес таңғы сағат 8-де ол өзінің күзет орнында 9-ші постта, яғни бекетте қызметін атқарған болатын жауынгерлік қызметін. Содан шамамен 8-дердің шамасында Қатарда Сапар Әлібей өз-өзіне қол жұмсап қару арқылы мерт болған анықталған болатын. Қасында қарулас достарының пікірінше Әлібей Сапа өзінің тек жақсы жағынан көрінген мінез тұйық болған. Болашақта әскери қызметте келісімшартпен қалуды жоспарлап жүрген екен. Ата-анасымен хабарласқанда да қызметінің көңіл күйінің бәрі жақсы екенін ескерткен. Түнгі күзетке барғанда да ешқандай келеңсіздік байқалмаған. Жазасын өтеушілер жұмыс істеуге күндіз ғана сыртқа шығатындықтан Әлібей түнгі қарауылда жалғыз болыпты. Күзет орнында пеш, бейнекамера бар қажет жағдай жасалған. Бейнежазбаларды әскери тергеу тобы қарастыруда. Әскери бөлімдегілер қарулас қызметтесінің ата-анасы мен отбасына қайғырып көңіл айтады. Жауынгердің денесі енді туған жеріне отбасына жеткізілмек. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші қарағанды телеарнасы. Ал оқу орнына грантқа түсудің оңай жолын іздеген 30-дан астам қарағандылық оңбай алданды. Тегін білім алудан дәмелілер бір әйелге миллионда бақша беріп, соңында далада қаңғып қалған. Ал айыпталушының кінәсі толық дәлелденіп, алаяқтық бабымен небәрі 3 жылға сотталды. Бірақ зардап шеккендер бұл үкіммен келіскісі жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева істің мән-жайын анықтап көрген еді. Бір кісіден алдандық дегендердің саны 32 адам. Барлығы Айсұлу Арғынғазинаға миллионда бақша бердік деп отыр. Ол үшін әйел бірін грантқа түсіріп, өзгесіне ипотекалық несие алып беруді уәдеткен көрінеді. Мәселесін оңай жолмен шешкісі келген жұрт ақшаларын қайтара алмай ақыры сотқа жүгінген. Маған 4,5 миллион ақша қарыз. 2017 жылы үй алуға көмектесемін деп ақша алған. Бірақ ақшаны алғаннан кейін жоғалып кетті. Мен грантқа түсемін деп 12 адам тауып бердім. Бірақ алдап кетті. Қазгеудің ішінде, Қазгеу университетіне получается, грантқа түсірем деді платныйда оқып жатқан оқушыларды. Жұрт колледжден бастап жоғарғы оқу орнына грантқа түсіремін деген әйелге ақша санап бергенде еш күдіктенбедік дейді. Өйткені сотталушы өзін мемлекеттік университетінің ұстазымын деп таныстырған. Ал қызмет үшін Айсұлу кісі басына 350 мың теңге сұраған көрінеді. Арасында тіпті 1 миллион теңге аударғандар да бар. Өйткені магистратураға тегін бір емес екі баласының түскенін қалаған. Сотта куәгер ретінде сотталушының әкесі де жауап берді. Өйткені алданған адамдарға ақшаны қыз үшін өзі қайтарған көрінеді. Абай Иманбай біз звондап бар жағдайды айтты. Менен ақша сұрады. Мен оған 2 миллион 800 мың теңге апарып берген. Одан кейін кездескен жоқпыз. Айыпталушы кінәсін ішінара мойындап келтірген шығынды толықтай өтеуге уәде берді. 30-дан астам адамды 12 миллион теңгеге тақырға отырғызған әйелді сот алқасы небәрі 3 жылға соттады. Сот залында алаяқтық бабы бойынша кінәлі деп танылған Айсұлудың қолына кісен салынды.
Приговором Кызбискер. Айсулу Арынгазина Кылмыстық кодексінің 190-шы бабы 3-ші тармағы бойынша 3 жылға сотталды. Сот үкімімен сотталушыдан 12 миллион теңге зардап шеккендердің пайдасына өндіріліп алынды. Ал Айсулу Арынгазинадан алдандық деген адамдар әлі де шағымданып жатыр. Тіпті қазірдің өзінде Михайлов полиция бөлімінде 15-ке жуық арыз тіркеліпті. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Жезқазған қаласының перзентханасында 39 жастағы ана көз жұмды. Медициналық сот сараптамасын жасаған мамандар жүкті әйел бүйрек тамырының жарылуынан көз жұмғанын айтып отыр. Алайда қан қысымы төмендеп ауруханаға түскен науқастың осыған дейін бүйрекпен байланысты ешқандай қиындықтары болмаған. 9 ай құрсағында көтеріп, сәбиімен қауышар сәтті асыға күтіп жүрген жасана арманына қол жеткіз алмады. Толғағы мазалап, жедел жәрдеммен перзентханаға жеткен әйелдің қан қысымы төмен екен анықталды. Артынша жағдайы күрт нашарлап, ақ халаттылар төтенше жағдайда ота жасауға бел буады. Ана мен баланың өмірі үшін арпалысқан дәрігерлер қос өмірді де сақтап қала алмады. Науқаста бүйрек аневризмасы диагнозы белгілі болып, диаметрі 2 сантиметрді құрайтын қабынған тамыр жарылып кеткен. Науқастың мұндай патологиясы барын бұған дейін ешкім білмеген. Мы не отказываемся от комментариев. Біз мәлімдеме беруден бас тартпаймыз. Енді сіздер не себепті мұндай жағдай болғанын білесіздер. Бұл біздің жалпы денсаулық сақтау жүйесінің мүмкіндіктеріне тыс болған жағдай. Жүкті әйел көп қан жоғалтып алды. Айта кету керек, бұл жыл басынан облысымызда тіркелген алғашқы ана өлімі. Оқиғаға қатысты бүгінде қылмыстық іс қозғалды. Бұл адам қайтыс болғанда атқарылатын қалыпты шара. Аягөз Тұрсынбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының шаруа қожалықтарына ірі көлемде әкімшілік айыппұл төлеу қауіп төніп тұр. Тіпті кейбірі жалғалған жер телімдерінен айырылып қалулары әбден мүмкін. Себебі елімізде суармалы жерлердің көлемін арттырып, мақсатсыз пайдаланудың алдын алу үшін кең көлемді бағдарлама жасалды. Ал аймағымызда кезінде жер кадастрына суармалы жерлер ретінде тіркелген алқаптар бүгінде мақсатсыз пайдаланылып келеді. Тоқырау жылдары барлық инфрақұрылымнан айырылған алқаптарға бүгінде көкөніс өсіру мүмкін емес. Ал бос қалса салығы мен жауапкершілігі үлкен. Тығырықтан шығу үшін шаруалар суармалы жерлерге егін егіп отыр. Сол үшін бірнеше мәрте жауапқа тартылып, айыппұл да салынған. Реально, когда земельная инспекция приходит к этому крестьянину. Жер инспекциясы шаруа қожалығына келіп, оны әкімшілік жауапкершілікке тартады. Жер телімдерін мақсатсыз пайдаланған үшін айыппұл салады. Себебі кезінде ол алқаптар жер кадастрында суармалы аймақ ретінде тіркелген. Алайда бүгінде мұнда ешқандай инфрақұрылым жоқ. Суармалы жерлерді жалғалушылар мемлекетке әдеттегіден 10 есе көп мөлшерде салық төлейді. Ал қабылданған мемлекеттік бағдарлама аясында алқаптарға су құбырларын жеткізу көзделіп отыр. Алайда кәсіпкерлер бұнымен мәселе шешіле қоймайтынын айтады. Ол жерлерге су құбырларын тарту тиімсіз. Мәселен, 20 шақырымға құбыр тарту үшін шамамен 400 миллион теңге қажет. Одан кейін шаруа қожалықтарына көкөніс сақтайтын қоймалар керек болады. Бұл ең соңында әкеп өнім бағасының қымбаттауына соқтырып, біз бәсекеге қабілетсіз боламыз. Мәселені шешудің басқа механизмдерін қарастыру қажет. Арнайы мамандар тексеріс жасап, сараптама жүргізсін. Суармалы жер санатында тұрған, бірақ ешқандай су қоймасы, инфрақұрылымы жоқ алқаптарға басқаша талаптар қойылуы керек. Облыстық палатаның кәсіпкерлердің құқығын қорғау жөніндегі кеңес мүшелері инвестициялық жобасын жүзеге асыру үшін жер алмай жүрген кәсіпкерінде сын қарастырды. Балық шаруашылығын қолға алуды көздеген азамат өткен жылы талапқа сай барлық құжаттарын тиісті мекемеге өткізген. Тіпті жер телімдерін жалға алу бойынша комиссия отырыс өткізіп, оң шешім шығарған. Алайда арада 4 айдан астам уақыт өткеннен кейін Шахтинск қаласының әкімдігі аяқ астынан қайта комиссия мүшелерін жинап, басым дауыспен алғашқы шешімді өзгертіп отыр. Бір қызығы, екінші отырыста кәсіпкер өкілдерінен көрі шенеуніктердің саны көп болыпты. Инвестициялық жобаны жүзеге асыру үшін заң аясындағы артықшылықтардан айырылым деген кәсіпкер палатаға жергілікті биліктің әрекетіне шағым түсірді.
Мы проверили все материалы. Біз барлық материалдарды, құжаттарды тексеріп шықтық. Нәтижесінде қалалық әкімдік тарапынан жер заңнамасы мен мемлекеттік қызмет көрсету стандарттары бойынша құқық бұзушылық фактілері анықталды. Сондай-ақ инвестициялық жобаға жер беруден бас тартудың себебі де еш негізсіз. Біз бұл мәселелер бойынша құзырлы органдарға шағым түсіреміз. Алайда комиссия төрағасы болған Шахтинск қаласы әкімінің орынбасары алғашқы шешім заңнамаға қайшы екендігін айтады. Сол себепті өтінішті қайта қарастырып, кәсіпкердің жобасы инвестициялық екендігіне күмән келтірген шенеуніктер жер беруден бас тартқан. Большинство голосов именно это предприниматели. Алғашқы комиссия отырысында кәсіпкерлермен атамекен өкілдері жер беру туралы шешімді қолдап дауыс берді. Ал мемлекеттік қызметкерлер қарсы болды. Біз комиссия жұмысының материалдарын қайта зерттеп шықтық. Және екінші мәрте отырыс өткізіп, кәсіпкерге конкурссыз, аукционсыз жер беруден бас тарттық. Кеңес мүшелерінің сөзінше, енді аталмыш жер телімі аукционға қойылуы керек. Алайда әзірге таласқа түсетін өзге үміткер табылмапты. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еліміздегі энергетика және тұрғын үй құрылыс шаруашылығы ең маңызды саланың бірі. Аймағымызда биыл жылу маусымы тұрақты жағдайда өтуде. Облыс әкімдігінде аталмыш сала бойынша атқарылған және жоспарлы жұмыстар талқыланды. Жылу таратудағы ең үлкен мәселе көп қабатты үйлерде орнатылған жылыту қазандықтары. Бүгінде Ағадыр кентінде де осында көп қабатты үйге жылыту қазандығы орнатылған. Оны тұрғындар тұратын ғимараттан сыртқа шығару қажет. Қазіргі таңда облыста осындай модернизация жүргізілуі тиіс 11 нысан бар. Біздегі жылу саласындағы мәселе көп қабатты үйлерден жылыту қазандығын сыртқа шығару. Оның бірі Ағадыр кентіндегі көп қабатты үйдегі жылыту қазандығы. Бүгінде конкурстық жұмыстар жүргізілді. Сәуірдің соңында онда модернизациялық жұмыстар жүргізіледі. Қаламызда көп жылдан бері қордаланған жылу мен қамту жүйесін модернизациялау қажет. Бұл кемшіліктер Қарағандының дамуына жоғары деңгейде нұқсан келтіруде. Үшінші жылу электр орталығы жақсы жұмыс істеп тұр. Алайда бар жылуды халыққа жеткізуде көптеген жұмыстар жүргізу қажет дейді аймақ басшысы. Бізге жылыту жүйесін ретке келтіру қажет. Онсыз Қарағандыда ешқандай даму болмайды. Біз коммуналдық жұмыстарды жандандырмай жаңа орталық салып, халық санын миллионға жеткізу дегеніміз бос сөз болып қалады. Биыл республикалық бюджеттен бөлінген қаржыға облыста коммуналдық қызметтер бойынша 20 жоба іске қосылып, қайта жөндеу және құрылыс жұмыстары жүргізіледі. Ондағы басты мақсат қаладағы үйлердің 97%-ын, ауылдық жердегі үйлердің 87%-ын орталықтандырылған су желісімен қамтамасыз ету, сондай-ақ жекелеген жылыту қазандықтарын азайту көзделуде. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 22 ақпан күні Кеншілер мәдениет сарайында облыс әкімі Ерлан Қошанов халық алдында есеп береді. Бұл кездесуге кез келген тұрғын қатысып, аймақ басшысына сұрақ қоя алады. Облыс әкімінің ел алдындағы дәстүрлі есеп беру жиынында өңірдегі өткен жылға атқарылған жұмыстар мен 2019 жылға жоспарланған әлеуметтік экономикалық даму шаралары талқыланады. Сонымен қатар тұрғындарды толғандырған өзекті мәселелер бойынша да жауап беріледі. Бүгінде қаламыздағы теміржол вокзалы және Шығыс Арай Горняк базарларында тұрғындардың талап-тілек арыздарын қабылдайтын арнайы жәшіктер орнатылды. Ал Нұркен Әбдіров атындағы спорт кешенінде өңірдегі мемлекеттік және коммуналдық мекемелердің басшылары ашық есік күндерін өткізіп, тұрғындарды қабылдап жатыр. Мұнда да жауапты орган өкілдері халықтың өтініштерін қабылдайды. Бұдан бөлек 42-11-90 жедел желі нөміріне де хабарласуға болады. Сұрақ қоюшы өңірдің белсенді тұрғындары өздерінің мекен жайын аты жөнін көрсетуі тиіс. Аймақ басшысының ел алдындағы кезекті есеп беру жиыны облыс әкімдігінің сайтында онлайн режимінде көрсетіледі. Жиын барысында тұрғындардың қоңырауларын қабылдайтын 25-20-35, 25-20-99, 25-21-19 жедел желі номерлері жұмыс жасайды. Кездесу ақпанның 22-сінде сағат 15:00-де басталады. Бүгін қаламызда Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері Ләззат Бәйіш қызын еске алуға арналған облыстық пәндік олимпиада алғаш рет жалауын көтерді. Қазақ тілі мен әдебиеттен ұйымдастырылған білім сайысына аймағымыз бойынша 80-ге тарта оқушы бақ сынауда. Ләззат Бәйіш қызы 1928 жылдың 14 наурызында қасиетті Қарқаралы топырағында дүниеге келген. Ұлағатты ұстаздың еңбек жолы аудан орталығындағы өзі оқыған нөмір бірінші қазіргі Жәутіков атындағы орта мектептен басталған.
кейіннен Кеншілер шаһарына көшіп келген соң ұстаздық қызметін Нығмет Нұрмақов атындағы білім ордасында жалғастырған. Ардақты ұстаз еске алуға арналған білім сайысы биыл алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Ләззат Байышқызы, ардагер ұстаз, ұлағатты ұстаз, ұстаздардың ұстазы, бүкіл өмір осы ұстаздыққа арнаған адамның бірі болып табылады. Үлкен ардагер ұстазымыз. Ләззат Байышқызы атындағы осы олимпиаданың маңыздылығы, ол жалпы ұстаздықтың мәртебесі қазіргі таңда айтылып жатыр ғой, ұстаз мәртебесі деген деп. Осының барлығын ұлықтайтын үлкен бір іс-шара болып табылады. Ләззат Байышқызы атындағы атаулы біздің кабинетіміз бар. Ол кабинет 2010 жылдан бастап енді қазіргі таңда жұмыс жасап тұр. Жалпы мұражай әрі кабинет болып табылады. Білім сайысында қатысушылар екі кезең бойынша бақ сынады. 9-10 сыныптардың оқушылары бірінші бөлімде эссе жазса, екінші кезеңде ауызша сұрақтарға жауап берді. Ләззат Байышқызы атындағы облыстық олимпиаданың қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер түрлі дәрежедегі дипломдармен марапатталады. Ең жоғарғы ұпай жинаған оқушыға Өскемен қаласында қазақ тілі мен әдебиет пәндерінен өтетін республикалық сайысқа жолдама беріледі. Айдар Дәуренұлы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.